Сәлем балалар, барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгінгі біздің сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымызды бастамас бұрын оқушылармен сіздермен бір серпілу сәтін өткім келіпті. Қазір мен осы Қазақстанның кез келген бір қаласын атауын айтатын боламын. Сіздер, мысалы мен Алматы деп немесе Астана деп айтатын болсам, соңғы әрпі адан аяқталып тұр, иә? Келесі оқушы дәл сол адан басталатын қаланың атауын айту керек, жалғастыру керек. Келістік? Қала, жер, су атаулар бола береді. Жақсы ма? Ал мен бірінші айтамын Астана қайда. Ал айтамын Атырау, Удан басталатын кім айтады келесі? Удан басталатын жер, су атаулары. Кім? Ал айтамын Өскемен, жақсы. Өскемен, ал Н-дан басталатын қандай қала атауы бар? Адалқас айтады. Ау? Нұр-Сұлтан, тағы Н-мен аяқталды. Н-дан басталатын тағы қандай? Жер, су атаулары, өзен атауы болды Қазақстан аумағында. Айберден басына тағы кім? Ал айберден. Ніл өзені. Ніл өзені, иә? Жақсы балалар. Жақсы, өте жақсы. Енді, осы зерттеу сәтімізді аяқтайық. Бұл зерттеу сәті балалар не үшін мен өткіздім? Қазақстанның қалаларына байланысты. Себебі біздің бүгінгі өтіп жатқан бөлім саяхат және демалыс. Сол себепті осы Қазақстанның қалаларына байланысты зерттеу сәтін сіздермен өткізген болатынмын. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты әлеуметтік тұрмыстық, әлеуметтік мәдени, тарихи тақырыптарға байланысты диалог монологтегі ол ән мәтіні, хабарлама, жарнама, хабарландыру, осы мәтіндердегі көтерілген мәселелерін түсіндіресіздер. Одан кейін екінші, сөз ішіндегі және сөз аралығындағы ілгерінді, кейінді және тоғысқалы ықпал заңдылықтарына сәйкес айта білу. Осы мақсат бойынша мен сіздерді бағалайтын боламын. Енді қазір балалар тыңдалым. Бізде бірінші тапсырма тыңдалым, бірақ тыңдалымнан бұрын тыңдалым алды сөздік жұмысын сіздермен мен жасағым келіп тұр. Ол сөздік жұмысы қандай? Мен белгілі бір сөздер дайындап қойдым. Ол сөздер қазір тыңдалым тапсырмасында келеді. Оны сіздер түсінде болғаныңыз мүмкін. Сол үшін біз алдын ала тыңдалым алды. Сол сөздердің мағынасын ашып алайық. Жақсы ма? Қалай қарайсыздар? Келісесіздер ма? Жақсы. Онда мен бүгін мейірім қоржынын алдым. Мейірім қоржынын, яғни жүрек формасында. Мейірім қоржыны бұның ішінде сөздер берілген. Осы сөздерді қазір әрқайсыларыңыз топтың әр басшылары шығарсыздар, бір сөзден аласыздар. Бұл сөздер бізге тыңдалымда келетін сөздер. Жақсы ма? Ал, бірінші. Адалқасын алып кім алып? Кім алады? Екінші топты. Ал, жақсы. Үшінші топ. Сіздерге белгілі бір сөздер берілді. Солардың мағынасын жазасыздар. Кесіп бар? Ал, мағынасын жазып алайық. Иә, соның мағынасын жазасыздар. Бұл бізде тыңдалым алып тапсырма. Бұл сөздер қазір бізде тыңдалым жұмысында келеді бізге. Тыңдалым жұмысында бізге келетін болады. 2 минут уақыт беремін, орындаймыз. Ақылдасып топпен. Ау, кеме. Қазақша сөйлесін.
keyingi болатын темір түрі болып табылады. Түбектің арқасында ол бір орында қозғалмай тұрады. Жақсы, өте жақсы, дұрыс жауап. Түбек дегенді өз көздеріңізбен көргендеріңіз бар ма, немесе интернеттен, киноларда көрдіңіздер ма? Түсіндіңіздер ғой, түбектің не екенін себебі қазір өмірде тыңдалып түбекке. Жақсы. Екінші, адалқасып дайынсыздар ма? Бірінші топ жақсы айтады. Құлыптас. Құлыптас биікке қойылатын тас белгі. Жақсы, өте жақсы. Одан кейін үшінші топ сіздерде Академик құрметті ғылыми атақ. Құрметті ғылыми атақ академик деген. Жақсы балалар, бұл сөздер сіздерге қиындық тудырды ма? Бұл сөздердің мағынасын ашуда сіздерге қиындық тудырды ма? Жоқ. Жақсы, керемет. Ары қарай жалғастырамыз. Балалар, жаңағы сабақтың мақсатына байланысты мұнда көрсетілгендей бағалау критерийлері. Сіздерді қандай жағдайда мен бағалаймын? Жақсы ма? Тақтаға қарап аламыз. Әлеуметтік мәдени тарихи тақырыптарға байланысты мәтінде көтерілген мәселені түсіндіріп айта алады. Одан кейін сөз ішіндегі және сөз аралығындағы ілгерінді кейінді ықпал заңдылықтарын біледі. Бұл бізде тыңдалым тапсырмасын орындаймыз қазір. Берілген мәтінге сәйкес кіріспе негізгі және қорытынды бөлімдерді қамтитын қарапайым жоспар құра алады. Осы критерийлер бойынша бүгін сіздер бағаланатын боласыздар. Жақсы. Енді әрі қарай әр топқа тыңдалым тапсырмасын жазбаша түрде мен сіздерге беремін. Тыңдалым тапсырмасын мұқият оқып шығамыз. Мұқият оқып шығамыз мәтінді. Мәтінді оқып шығуға 2 минут уақыт беремін. Еркін уақыт беріледі.